Эй, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге мен Крейзман Армысыз, достар. Бүгін біздерде мото ойнайтын боламыз, достар. Бұл деген эксклюзив мото сервері, достар, иә. Бүгін осы серверде бізде мини обновление болған болатын, яғни жаңадан машиналар салынды және тюнинг сондай болды. Достар, енді сол қазір бүгін осы сондай обновлениеде салынған машиналарды сіздерге көрсетіп кететін боламын. Көрсетіп және бір машинаны ішінен сатып алып тюнинг жасап көрсетемін, достар. Қазір мына жерде мен машинамды кетіре салайын. 55-ті кетіреміз де және салонға кіреміз. Сіздерге көрсетіп кететін боламын қандай машина салынғандарын. Міне, достар, осындай машина салынды. Атын білмеймін енді. 88 миллион тұрады және біздерде ол машина салынған жоқ, просто өзгерді, тюнинг жасалатын қылып өзгерді. Мына 21-13 дейді. Негізі 21-13 емес, бұл 21-14 болып саналатын шығар, білмеймін енді. Солай Гуглдан көрген болатынмын. Бүгін біз қазір біз бұл емес, басқа бағанағы бірінші машинамыз бар ғой, бірінші көрсеткен сол машинаны сатып алатын боламыз. Мына 88 миллионға сатып алдық. Менде штраф бар екен, төлеп қойды негізі. Достар, біз алдық мына көлікті, өте керемет көлік. Мынау аты түсініксіз, оқи алмай отырмын, достар. Міне, мына қараңдар, габарит бәрі жаңадан, поворотник. Өте керемет көліктің бірі деп айтуға болатын шығар. Қазір тағы да обновление болған, солар көрсетемін. Бұны тюнинг жасап көрсететін боламын сендерге. Бұл жерде осы қаладан сразу бәрін таныстырып кетейін, достар. Обновление болған. Біздерде осы екі машина ауысты, яғни біреу салынды, біреу ауысты. И сосын біздерде деген скин салынды, достар. Және де бізде жаңадан скин салынған болатын, соны сіздерге көрсетіп кетейін. Бұл жерге машинаны қойып кетейік. Міне, достар, міне. Міне, яғни еркек Есмахан, достар, бұл деген. Және бағасы қанша десеңіздер шығарсыңдар. 30 миллион, достар, өте керемет ақша болмады деген көп ақша. Ойбай, ойбай, көп құртамын. 30 миллион біз сатып аламыз. Бізде ақша жоқ екен. Міне, біз сатып алдық. Өте керемет. Мынау басқа, мен бұрын түсіргенім басқа. Ауысқан екен. Болып осындай киім ауысқан, яғни. Міне, достар, бағанағы 21-14 деген көлік осылай тюнинг жасалады. Бұдан да әдемі қылып істеуге болады. Мына спойлер дегенді солай істеуге болады. Міне, мына жерден біздер қазір номер қойып алайық. Бір әдемі бір номер қояйық бұл машинеге. Өйткені бұл 31 миллионға. Ема, 31 миллионға номер сатып алдық. Не деген ақша кетіп жатыр мына көлікке деген. Міне шықты. Сүйен басамыз және ана пазар дегенді бірге оқып қоямыз. Міне, 71 мың теңгеге не қылдық, алдық тренировканы. Және мына жерде не байқап тұрсыңдар, достар? Мыналар не байқап тұрсыңдар? Негізі видеоның суретінен де көріп тұрған жастар, сыртындағы суреттен. Мына жерде біздерде деген винил қосылды, достар. Міне, осы көлікке винил қосылу керек, по идее. Мына осылай. Мына жерде өздеріңе қалаған бір винилді алсаңдар болады. Енді таңдап көрейін мен де. Міне, сіздерді осылай аспаннан шығарып жібереді. Ну, әдемі болған сияқты. Ештеңе етпейді енді, жаман болып қалса ренжімеңіздер. Оны ештеңе етпейді. Енді, достар, мен сіздерге бір жаңалық айтып кетейін. Енді мен, достар, стрим түсіре аламын. Яғни стрим мына менде қатты жұмыс істейтін еді ғой. Қазір мотомен және контрда түсіруге болып жатыр. Кез бірде алтыда, яғни пубктан енді болып қалатын шығар. Енді ол жақта қатып отыр. Бір күні оны тест істеп көретін боламыз. Күтіңіздер енді оны бұл мобайлда да. Енді біздерде деген осы күндегі воскресенье, суббота күндері Стрим болып отырады, үлкен стрим болады ма, білмеймін енді, 1 сағат, 2 сағат сондай істейміз. Осы серверде ойнап, контр ойнап деген, анау мынау дегендей, сондай ойнайтын боламыз, достар. Енді біз қазір мынаған диск қоймай ақ қояйық, өзінің дискісі өте керемет, қараңдар, шынында ғой. Еще бұған дискі жараспайтын сияқты, андай спортивный деген, өзінікі нормально. Мына жерде спойлер таңдауға болады екен. Мә, жоқ, ашылмайды екен. А, цвет дегенге тиіспей қойыңдар, винил қойғаннан кейін да құртылып кетуі мүмкін. Мен тиіспей қойдым, мен 7 миллион бекер кетпей қойсын деп тиіспедім. Винил 7 миллион, айтпақшы, айтуға ұмытып кетіппін ғой, 7 миллион, барлық нелер 7 миллион шығар енді. Өздеріңіз көресіздер кіріп, достар, өте керемет сервер болып жатыр бұл сервер. Енді кіріп ойнаңдар. ВК группасы мен IP төменде болады. Қазір біздер деген скоросын тексеріп жіберейік, бір 400-ден бір асырып жіберетін жері, 300 бірдемеден кетті әйтеуір. Мына жерден көретін боламыз скоросын. Мына. Неше дейін кетіп көрейік. 200, 300 кетті. 300. Почти 400 достар, 400, 400. Бәрі өзім көрдім. 400 дейін барды. 420 ма, солай барды деймін. Былай тағы тексеріп көрейік. Міне, 300-ден кетті, 300-ден асты. Мына жерден скорость болады, короче, 400 бірдемеден барды, 400. 50-ге дейін ба, солай дейін барды. Арқамызда жырып жатады. Мына көлік деген бар ғой, өте керемет, мына таза спортивный көлік қой. Осылай винил жабыстырып алып, жынды бір номер қойып алсаңдар, вообще кетеді, достар. Мына көрдіңдер ғой, өте керемет жүреді. Енді Бугаттимен соны жарыстырып көру керек еді, достар. Негізі менде қазір Бугатти жоқ, и сосын менің қасымда адам жоқ. Яғни қасыма бір күні тартып аламын бір бала, сол кезде машиналарды осы солай жарыстырып көретін боламын, достар. Осы көлікпен Бугаттиді жарыстырамын, достар. Осы 1-2 аптаның ішінде солай видео шығады, күтіңдер. Енді осымен видеоны аяқтайық. Сенімен болған Крейзи, Крейзиман, Крейзи, Крейзиман арнасы және эксклюзив мотосервері, достар. Давайте, кіріңдер, осы жақта отырамын күндегі, күнде кіріп, осы жерге отыратын боламын, достар. Давайте, кіріңдер. Пока пока, чао. Ұнаттым ұялғаныңда, басқа жанды қиялдадың.